байланыс болыңыздар. Шымкентте банк қызметкерлері жалған евро сатты деген күдік келініп отыр. Қаржылық мониторинг жүргізген мамандар жалпы сома 4000 евроны құрады деп есептеген. Қаржы министрлігіне қарасты қаржы мониторингі комитетінің төрағасы Жанат Элимановтың айтуынша, бұл қылмысқа банктың 5 қызметкерінің қатысы бар екен. Қазір оларға қатысты тергеу аяқталуға жақын. Который подозревается в растрате более чем. Шымкентте банктерінің бірінің филиалында номиналы 500 евро болатын жалған ақша купюраларын өткізу фактісі анықталды. Жалпы сомасы 4000 евро. Бір қызығы, бұл қылмысты сол банктың 5 қызметкері жасаған. Қылмыстық іс аяқталу сатысында. Шымкенттіктер тек жалған ақшамен ғана емес, сапасыз спирттік өнімдермен де мониторингтік топтың күдігіне ілініп отыр. Көлеңкелі бизнестің көзін жоюмен айналысатындар қалада сапасы нашар спирт дайындайтын жасырын цехтарды анықтап жойған. Құны 31 миллион теңге болатын 25 тонна спирт тәркіленіпті. С прошлого года ликвидировано более 50 подпольных цехов по производству 40. Жалпы осы кезеңде заңсыз айналымнан 1,5 миллионнан астам бөтелке ішімдік шамамен 400 мың литр спирт, сонымен қатар 500 мыңнан астам жалған есепке алу бақылау марка салынды. Салық төлемеуден келетін шығын 570 миллион теңгені құрайды. Мұндай мысалдар өте көп. Бұл шараларының барлығы көптеген азаматтың өмірі мен денсаулығын сақтап қалуға мүмкіндік берді. Айта кетейік, елімізде жыл басынан бері 22 жасырын казиноның көзі жойылыпты. Шымкент, Қарағанды, Тараз және Қызылорда қалаларында ұсталған күдіктілерге заңсыз ойын қызметін ұйымдастырды деген айып тағылған. Олардың қылмыстық кіріс сомасы 800 миллион теңгеден асып жығылған. Көлеңкелі саланың жылдық қаржы айналымы сарапшылардың бағалауынша 60 миллиард теңгені құрапты. Мониторингтік топ өкілдері ойынқұмарлар ойнауға ақша табу үшін ұрлық жасап, тіпті алаяқтықпен кісі тонауға дейін барып жатады дейді. Аналогично пресечено.